Қайырлы күн достар, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай әдемі шығатын, жақсы көтерілетін бисквиттің жасалу жолын көрсететін боламын. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Ең алдымен бізге керекті заттарымызды дайындап аламыз. Жұмыртқаның ағын және сарысын бөлек ыдысқа салып аламыз. Тұз бен қантымызды бірге араластырып аламыз. Және қопсытқышты онымен бірге араластырсаңыздар да болады. Ең алдымен қантымыздың көп мөлшерін ағына, аз мөлшерін сарысына осылай бөліп аламыз. Миксермен жақсылап миксерлейтін боламыз. Осындай көбік болып шығу керек, алған кезде түспейтіндей. Енді сарысын түсі өзгеріп ағарғанша миксерлеп аламыз. Дайын болған соң енді бір-біріне құйып аламыз. Қасықпен немесе осындай күрекшенің көмегімен бір бағыттан айналдырып отырамыз, астынан үстіне қарай. Миксерлемейміз. Ұнымызды, крахмалымызды және қопсытқышымызды бірге салып, осылай електен өткізіп аламыз. Міндетті түрде електен өткізіңіздер. Осындай бір бағытта айналдырамыз, араластырамыз. Қысып тұрған пеште 150 градуста пісіріп аламыз. Бисквитіміз көтерілгенше пешті ашпаймыз. Әйтпесем көтерілмей қалуы мүмкін. 30-40 минутта дайын болады. Осылай піскен-піспегендігін таяқшаның көмегімен анықтап аламыз. Бисквитіміз суыған соң пышақтың көмегімен жанын осылай кесіп аламыз. Ал бисквитіміз дайын, өте жұмсақ шықты. Енді өткір пышағымызбен 3 бөлікке бөліп аламыз. Егерде бірдей қылып кесе алмаймын дейтін болсаңыздар, бірінші пышақпен кесіп, кейін осылай жіппен кессеңіздер де болады. Кесіп болған соң, осылай кольцомызға корждарын салып, арасына крем жағып, тортымызды жинаймыз. Корждарына осылай кремнен алдын сүтімізді жағып алсақ та болады. Кремін жақ болған соң тоңазытқышқа қойып қойған дұрыс, себебі кремі арасына жақсы сіңетін болады. Енді сәндеуін өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша сәндесеңіздер болады. Сіздер де жасап көріңіздер, сіздерге де ұнайды деген сенімдемін. Соңына дейін көргеніңіз үшін рахмет. Менің арнама тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыз. Сіздермен болған Әйгерім Болысбек.